Сіздермен болған Ерегізет. Бүгін біз Майнкрафт ойын ойнаймыз. Так. Мен кеттім, мен жаңа жап-жаңа бастап жатырмын. Менің екінші бөлім бұл. Ауыл Майнкрафт выживаниядағы алдындағы мерді ойнай алмаймын. Иә. Түтіні. Шығып кетемін мен. Қайтадан кіреміз. Ол мер бар екен, қарап жіберейік. Қарап жіберейік. Сол мер неметейік. Бүйтеміз сонда. Кидіріп тастаймыз. Ваше рождение ваше. То есть біз, короче, бүйтеміз. Чити. Сразу тек читидің өзін алсамыз, өзі болады. Плоский, моский дегенді қоймаймыз. Тоғыштасын сондайды қоймаймыз дегендей да. Деревняның қасына шықтым, прикинь. Деревняның қасына шықтым. Морковтар бар екен. Алайық морковтарды. Алайық морковтарды. Морковь керек. Пшеницаларды да алып алайық. Деревня алып. Дәл қасынан шыққанбыз ғой деревня. Бірақ мен там істеген жоқпын. Так, мына жерге бітейік. Мына жерге бітейік. Короче, бүйтейік та мына жаққа біреуін өтірік салайық. Ой, лагать етіп кетті. Осы видеоға лайк басып кетіңіздер. Комментарий жазып кетіңіздер. Подписка кнопкасын басып кетіңіздер. Так, достар, бүгін біз үйде ауылдағы өмір шығайын деп тұр біздің затқа видеода ауылдағы өмір бұл. Ертең екінші серия шығады. Міндетті түрде күтіңіздер. Оны біз шығаратын боламын. Ой, енді кішкене лагать етіп жатыр. Сол үшін жаман. Обсидиан, достар. Обсидиан. Ой, ол жақсы бізге. Ол жақсы. Ол жақсысы обсидианнан біз деген тозаққа барамыз. Тозақта біз деген күшті күшті заттар аламыз. Сосын біз дамып кетеміз. Менің заттарым аяқта, алған заттарым. Қайттым. Достар, осындай еріншек емес. Ой, бүйтіп түсі егіншілерге. Морковтарды алып кетейін. Енді біреуін алайын, болды. Енді мен де бинт жинап алайын. Осыны бізге нан алуымыз керек. Сол үшін мен семеналарды жинап жүрміз, пшеницаларды. Так, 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 так. Мына жақтан мына біреуін алып кетейін. Морковь бізге қаттысы керек заттар үйреністіріп аламыз. Керек кезінде керек болып қалады. Золото, яблоко зат жасауымызға болады біздің. Золотой морковь жасап аламыз. Сосын золотой морковь затқа керек. Соны комментарий жазып кетіңіздер, білмеген. Жесең неше жизнь қосып береді, соны айтыңыздар. Неше жизнь қосып береді. Сразу 10 ба сияқты да. Жизнь бізге көп керек, бірақ енді мен морковьты, золотой морковьты жеп көрмеппін да. Мен өзім жасап көрмеген соң сондай білмейді екенмін да. Так. Бізге деген портал жасауымыз керек әлі. Мен ағаш добыть етіп алайын. Так. Добыть етіп, сөйтіп кетейін. Ана тауықтарды үйреністіріп алсам екен. Сөйтінші бар. Кеттім. Тауықтар, келіңдер, тауықтар. Бәріңіздер жетіп келеді. Екеуіне бітесің. Бітесің. Болды, қалғаны. Сосын бітей алып жүр. Тағы бала туды ма? Кет, жүріңдер. Тауығым. Қайран тауығым. Көрдіңіз, хитрийлер ғой мыналар, ема. Достар, хитрийлер екен. Кеттік. Жүрің міне. Хопана, міне, жүрің, кеттік. Үйге алып кетемін сендерді. Бүйтейік, бүйтіп шығарып алайын ба? О, тағы бірден шықты. О, тағы бірден шықты. Жақсы болар еді. О, бірден шықты. Тағы бала туғызып аламыз. Кеттік енді, болың, жүріңдер, тауықтарым. Сендердікі өздерің жатасыңдар. Бері келің. Ой, достар, менде істемей тұр. Что-то. Дән жинау керек бізге, дән. Сонда екеуін үйреністіріп кетіп өздерің. Балдар көп болды дегесін деймін. Сондай қалайсың ғой енді, балдар көп болған. Кім аламайды дейсің. О, тағы біреу туды. Бізге көптеген семеналар керек. Біреу керек көп тұр. Тездетіп көреміз. Төртеу болды, бестен тіпті жақсы. Бері, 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 бері. Болды, үйренсіңдер. Мә. Мә. Өтшім кетті. Менің артымда қалмайсыңдар ма енді? Жүрмейсіңдер ме? Жарайды, жарайды. Салақ. Бізге тауықтарды алып кеткім келіп тұр. Так, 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 так. Ертең келесі видеода, екінші видеода үй соғатын боламыз. Сонымен видеом аяқталды. Пока-пока, чао. Ұнаса видеоға лайк басыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Давайте. Чао, пока.